мемлекет аушыруашылығын білікті мамандармен қамту мәселесі өзекті. Осы ретте Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ агротехникалық университетіне биыл 5000-ға жуық білім гранты бөлінген. Бұл 2022 жылмен салыстырғанда 2,5 есе көп. Агроном, орман шаруашылығы, жер ресурстарын басқару, техникалық және басқа да мамандықтар бойынша кадрлар даярланып келеді. Қазақстан жерінде дамуы керек. Ауыл шаруашылық мәселесі бізді бәрімізді толғандырады. Сондықтан мықты маман болып, ертеңгі күні осы мықты мамандар осы ауыл шаруашылық саласында өзінің еңбегін сіңіріп, еліміздің астық және де мал шаруашылығында бағыттағы жұмыстарын іргелетіп, азық-түлік проблемасын толықтай жабуына тілектеспін.